Жаһаннан бірер ақпар, Бразилияның солтүстік шығысын су басып жатыр. Бірнеше күн толассыз құйған нөсер соң алапат тасқын құласты. Көлік қатынасы бір жола тоқтады. Газ станциялар жабылып қалды. Адамдар қайықпен қозғалуға мәжбүр. Аймақта азық-түлік тапшылығы сезіле бастады. Қазірдің көзінде 8000 тұрғын ең қажетті заттарға мұқтаж. Метеорологтар тағы жауын-шашын болады деп ескертті. Біз сияқты бизнесмендерге өте қиын болды. Тауар жеткізу мүмкін емес. Жолдар жабылып қалғандықтан азық-түлік жеткізу мүлде мүмкін болмай тұр.